Мінекей, қымбатты көрермендер, сәл ғана жарнамалық үзілістен соң жүздесіп жатырмыз. Студия қонағымен олай болса таныстырайық. Ақтөбе қалалық ғылыми әдістемелік орталығы директорының орынбасары Жаңылсын Нұрғалиева. Қайырлы таң, қош келдіңіз студиямызға. Жаз мезгіл құтты болсын дейікші. Енді ендеше барлығымыз асыға күткен жаз айлары басталды. Дегенмен енді жаз айларын тек біз емес, мына балалар өте қатты күтеді. Өйткені жаз, демалыс деген сияқты. Мына қазіргі кезде балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру жұмыстары қалай өтіп жатыр? Қазіргі таңда қаламыз бойынша жаз 2015 балалардың сауықтандырылуы, бос уақытын өткізуі, демалысын үйлестіру қаламызда қызу қанды дайындықпен басталды десек те болады. Бұл балалардың жазғы демалысын үйлестіруге байланысты қала әкімінің, яғни Ақтөбе облысы әкімінің қаулысы тағайындалған болатын шығарылған. Осы қаулыны орындау мақсатында қала әкімінің тапсырыс қаулысыменен біздер қалалық білім бөлімі қазіргі таңда жұмысты бастадық. Күні кеше 1 маусым күні қала мектептеріне алғашқы бастама берілді. Қала бойынша мектеп жанындағы лагерлер және қала сыртындағы лагерлерде күні кеше өз бастамасын алды. Бүгінгі күн жалғасын табады. Лагерлер деп жатырмыз. Ал осы қаламызда, қаламыз бойынша қанша лагерлер жұмыс жасап жатыр? Жалпы қала бойынша лагерлердің қанша деген санын айтатын болсақ, мектеп жанынан үйлестірілетін, ыстық тамақпен қамтылатын лагерлер 55 санды құрап тұр. Ал қала сыртындағы лагер бізбен жұмыс жасайтын бұлар мемлекеттік тапсырыс негізінде жұмыс жасайтын достық лагері, және жеке меншік болса да осы мемлекеттік тапсырысқа сан бөліп тұрған қалалық білім бөлімімен бірге жұмыс жасамақшы бұл Восток лагері, Әсем лагері және Ақбөбек оңалту орталығы. Жалпы лагер деп жатырмыз ғой, мына балаларды жалпы лагерге қабылдау үшін белгілі бір талаптар керек, қандай талаптар қажет? Сол жөнінде ақпарат бергенсеңіз. Бұл балаларды лагерге қамту үшін негізінен жаңа айтып кеткендей мемлекеттік тапсырыс есебінде үйлестірілетін лагерлерге бұл мектептердегі ерекше санат тізімінде тұрған балалар қабылданады. Яғни бұл ерекше санат тізімінде тұрған балалар ол жыл бойы өз мектеп тарапынан тізімделіп шығатын балалар. Енді ол балаларды мектеп жанындағы және қала сыртындағы лагерге қамту барысында алдын ала ата-ана тарапынан бұл балалардың денсаулығының дұрыстығы жөнінде және жүрген жеріндегі қоршаған ортасының тазалығы жөніндегі анықтама құжаттар қажет етіледі. Ал қымбатты көрермендер, міне біздің студиямыздың қонағына қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, 222-333 барлық сауалдарыңызға жауап береді. Жалпы лагер деп жатырмыз ғой жаңа. Балаларды лагерге жібердік ата-аналар тарапынан. Жалпы сол баланың лагерде жасап жатқан жалпы тірлігін, өмірін біле ала ма? Ақпарат сол жайында ақпаратты білу үшін не істеу керек, қайда барады? Әлде сіздерге бірінші хабарласып немесе содан кейін барып лагерге бару керек па? Әрине, бұл көп жағдайда ата-аналар тарапынан қала сыртындағы лагерге баланы берген жағдайда көп нәрсе болып жатады, бізге қалалық білім бөліміне хабарласып телефон шалып сұрайтыны. Сосын одан басқа қазіргі қай лагер болатын болса да қала сыртындағы сағат 5-тен кейінгі уақытта ата-аналар барып қатысым жасай алады, балаларын көре алады. Және әр лагердегі тәрбиешілер бар, топ жетекшілері бар, лагер басшысы бар, сұраныс жасап кездесіп тұруларына мүмкіндіктер бар. Ал Жаңыс ханым, мысалы қазіргі кезде лагерге бармайтын балалар бар, иә? Лагерге қатыспайтын балалар бар. Ал олардың жазғы кездегі демалысы қалай ұйымдастырылады мысалы? Мүмкін клубтар жасайтын шығар, мүмкін үйірмелер жұмыс жасайтын шығар. Бұл балалардың жазғы демалысында қай жерге барып уақытын өткізу өз еріктері жазғы кезде, ол мектеп тарапынан мына бала мына жерге бару керек деп ешкімді күштей алмаймыз. Жазғы демалыс негізі балалардың осы миларын демалту уақыты болып саналады. Осы кезде балалардың өз бойлары өсіп қалыптасатын мезгіл болып ол зерттелген. Сондықтан қаламызда, яғни ол мектеп жанындағы, қала сыртындағы лагерлерге қамтылмайтын балалар, олар ерікті,
түрлі үйірмелерге барып қатысуға. Яғни ондайлар қай жерде бар дейтін болсақ, біздің қаламызда Ақжелкен клубы жұмыс жасайды. Бұл Ақжелкен клубы балалардың оқу мезгілінде де жұмыс жасайды, және осы жаз айларында да түрлі қызығушылық үйірмелермен жұмыс жасайды. Бұл Ақжелкен клубы есебінде айтып отырым. Одан басқа қалалық оқушылар сарайы бар, және балалар мен жасөспірімдердің орталығы бар, түрлі музыка мектептері бар. Бұлардың барлығы жаз айында өз жоспарлары бойынша қызығушылық үйірмелер жұмыс жасайды. Осы балалар сонда өз қызығушылықтары бойынша таңдаған үйірмесіне қатысуына болады. Дегенмен, Нарва, негізі баланың дұрыс демалыс ұйымдастырылуы менің ойымша қазіргі заманда басты проблемаға айналып отырған шығар, бірақ ақыға келіп тірелетін сияқты, ақшаға. Қазіргі кезде осы үйірмелердің, осы лагерлердің қайсы ақылы, қайсы ақысыз, қандай сомада, мысалы, осы туралы ақпарат бере аласыздар ма? Бұл үйірмелер жағынан да, және балалардың жазғы демалысын үйлестіретін лагерлердің түрлерін алып қарайтын болсақ, бұлардың қай-қайсысында да ақылы қызмет бар, және ақысыз қызмет түрлері бар. Бұл ақысыз қызмет түрлері кімдер үшін қалай үйлестіріледі дейтін болсаңыздар, әрине осы сұрақ туындайтын реті бар деп ойлаймын, ол қала бойынша әр мектепте ерекше санат тізіміндегі тіркелген балаларға үйлестіріледі ақысыз. Яғни бұл мемлекеттік тапсырыс есебінде орындалады. Ал ақылы түрлері, мысалы, қанша сомада, мүмкін ата-аналар отырған шығар қазір теледидар алдында, мүмкін жаңағы лагерге барамыз деген ойлары бар шығар, қалталары көтермейтіндер бар, көтеретіндер бар, мысалы, қанша сомада, орташа есеппен. Бұл, яғни, мектеп жанындағы үйлестірілетін балалардың жазғы демалысын үйлестіретін лагерлерге келетін болсақ, бұл мемлекеттік тапсырыс негізіндегі қабылданатын балаларға, әр балаға бөлінетін қаржы 800 теңге көлемінде. Күніне? Күніне. Ал ата-ана есебінен, ата-ана тарапынан ақы төлеп келетін болса, ол жерде, яғни, 10 күнге, 12 күнге, 10-12 күнге үйлестірілетін лагерде бұл 11 мыңнан астам теңге төлейді. Яғни оның ішінде баланың 4 мезгіл тамақтануы қарастырылған, және одан басқа балалардың түрлі шараларға қатысуы. Ал қала сыртындағы лагерлердің жағдайы қалай бұл мәселеге байланысты? Олар сәл қымбаттау болатын шығар, иә? Әрине, бұл қала сұртында орналасқан лагерлер деп бөліп отырамыз. Бұл қала сұртында орналасқан лагерлерде мемлекеттік тапсырыс негізіндегі қабылданатын балаларға бөлінетін қаржы барлығында жағамен атап өткен лагерлерде 28 мыңнан аспайды. Ал сол лагерлердің өзерінде атана тарапынан бала жіберемдесе, енді олар түрлі қаражатты көрсетіп отырады, орташа есеппен айтқанда 30-дан артық. Жаңа жалпы жаз десе, бірден көз алдымызға елестетін мектепте оқитын бала болсақта, немесе лагерге барсақта, жағажайсыз жазды елестету мүмкін емес. Осы тұрғыда жалпы мектеп жанындағы лагердегі демалып жатқан балалар жағажайға барыла ма? Бұл жөнінде ақпарат берсеңіз. Енді бұл әрине өте балалық кезді деп біздің ата-аналарымыз болсын еске алған кезде жағажайсыз жаз болмаған сияқты. Бірақ енді қазіргі таңда бұл жағажай мәселесі өте қорқыныш тудырады біздер үшін. Ол, яғни, балалардың қауіпсіздігін қамту мақсатында мектеп жанындағы балалардың лагерінде бұл жағажайға мен қамту жоспарда жоқ. Ал қала сыртындағы осы жағажайлар жанында орналасқан лагерлер, олар өздерінің қастарында су құтқарушылары бар, әдейілеген мамандарымен, бірнеше тәрбиешілермен бірігіп олар шыға алады. Мүмкіндіктері бар. Оның ішінде қала сыртындағы лагерлердің ішінде достық лагері, ол ешқандай жағажайға бармайды, өздерінің іште бассейндері бар. Хауыздары бар. Яғни ол аулада орналасқан, ашық аспан астындағы бассейн, ол да жағажайға теңге санауға болатын сияқты. Әрине. Жансын ханым, бүгін осылай бізге келіп ақпарат беріп, балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру туралы ақпарат бергеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет сізге. Құмбатты көрермендер, студия қонағымызбен қоштасқанмен сіздермен қоштаспаймыз. Әлде арайлы таң бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Кезек жарнамаға берейік.